12 жасқа толған балаларға арналған. Коммуналдық шаруашылықтары халықтың тұрмыс сапасын қамтамасыз ететін маңызды салалардың бірі. Осы сектор құрамына бүгін біз сөз еткелі отырған жылумен қамтамасыз ету жүйелері де кіреді. Иә, жұмысшы мамандығының ауырлығына, түрлі табиғат құбылысына қарамастан, күні-түні тынбай еңбек ету оңай емес. Күн санап өскен аруақтауға заманауи жылу жүйелері салынып, ескірген жүйелерін жаңартуы кезек күттірмес шаруа. Бұл әрине тұрғындардың қыстыгүні қолайлы өмір сүруін қамтамасыз етеді. Осы бағытта қаншама адам еңбектеніп жүр. Солардың бірі біздің бүгінгі кейіпкеріміз, осы салада көп жылдық тәжірибесі бар маман Елемес Өтепов. Атым Өтеп Елемес. Осы Кырша мекемесінде жұмыс жасаймын. 30 жылдан асып кетті жұмыстағаныма. Мамандығым термоизолировщик, мына трубаларды утеплить ету, да, жаңағы сол мамандығым. Осы жерде істегенімізге енді осы өткенде бастады, осы жерде теплосетті сезонға дейін бітіру керек. Соның жұмысын атқарып жатыр қазір. Тездетіп жатыр, соған қысқа отопление болсын деп қалады. Сонда жұмысы қараумында енді 5-6 жұмысшым бар өзімнің пока бригадында. Сөйтіп жайлап берген жұмысты істеп жатыр бар материалмен, пока соны тезірек бітірейін деп соған ынтамыз салып жатқанымыз. Енді техникалардың күшімен сөйтіп сонда жұмыстарымызды жайлап бітіріп жатырмыз енді жайлап. Істегеніме 30 жылдан кетті, 31 жылға Кырша, бұрын ТВС мекемесі болды, артынан Кырша ол ауысты ғой. 93-тен бері істеп жатырмын, осында бәрі жақсы. Жұмысшы мамандығын қалап, 30 жылдан аса осы салада қызмет етіп келе жатқан Елемес Өтепов жауапкершілікті жақсы түсінеді. Сондықтан да әр ісіне асқан ептілікпен қарайды. Осы жұмысымыз осындай, күнделікті осындай жұмыс көбіне. Қазір енді сол қысқа дайындық қой, сол бітіріп сағаннан кейін бәрін оны жөндейді, апрессив көрсетеді. Бәрін қосқаннан кейін тағы да шығатын шығар бір жерлерде бір дегендер. Соларды жөндейміз қайта, сөйтіп восстановить етіп, бәрі қалпына келтіруін бітіреміз де соны. Сол қыста енді халыққа жылылық береміз, жылы мен жылы су ғой екеуі. Сондай. Еңбек етпесең жиған білім кәдеге жарамай жатқан минерал секілді. Оның ішін ашып, асыл кенін жарқырату үшін еңбек керек. Еңбек жолында қандай кедергілер кездессе де, еңбектенуді тоқтатпаған Елемес Өтепов жандағы жас буынға да үлгі. Біздің қызметімізде көп жыл жұмыс атқарған жұмысшылар көп, оларды атап айтатын болсақ, Өтепов Елемес 30 жылға жуық жұмыс өтілі бар. Қазіргі таңда құбырларды оқшаулау жұмысын атқарады. Ол өзінің жұмысына тиянақты. Елемес ағаның жұмысы құбырларды оқшаулау бойынша оқшаулаушы, яғни айтқанда теплоизолировщик дейді ғой. Теплоизолировщик болып жұмыс істейді. Көп жыл жұмыс өтілі бар. Жұмысы тапсырылған тапсырмаларды уақытында орындауға тырысады. Өз сияқты шәкірттер дайындауда өзінің үлесін қосып жатыр. Қазір өзінің артында еріп жатқан шәкірттерге жұмысты, соның барлығын үйретуге өзінің үлесін қосып жатқан жұмысшы. Қызметін абыроймен атқарып жүрген кейіпкеріміздің жұмысы оңай емес. Күні-түні қызмет еткен кездеріміз болды әрине. Жұмыс болған соң қандай қиындығына да көнесің дейді Елемес Өтепов. Қазіргі таңда ол екі ауысымда қызмет етіп жүр. Жоспарлы жұмыс уақытылы жасалуы тиіс. Алда үлкен жауапкершілікпен атқарар жұмыстар көп. Себебі президентіміз қыркүйектегі жолдауында 2026 жылға дейін өңіріміздегі жылу құбырларын жаңарту жұмыстарын аяқтауды тапсырған болатын. Осы орайда жоспарға сәйкес қыс мезгіліне дейін жалпы ұзындығы 11.4 шақырымдық жылу құбыры ауыстырылады. Бүгінде 10 шақырымы жаңғыртылды. Ауқымды жобаны іске асыру үшін 180 жұмысшы қызмет етуде. Қыста да жасаймыз, аяздарда жарылып кететін ауыстырамыз, қазамыз, етеміз, бүйтеміз, енді бәрі болады ол кезде. Ауыртпалық та бар, бәрі де бар, жеңде бар. Осы енді қыста да көбіне болады, сондай парептар жасаймыз. Енді мына судың қысымына несіне байланысты, кейбір шіріген тұрғаларды қай жерде жатқан шіріп жатқанын білмейсің. Оларда енді жарылады, соны ауыстырамыз, жөндеп қалпына келтіреміз де, қайтадан жылу береміз, су береміз, сондай жұмыстарды атқарамыз бізде.
өзіміз енді сондай мекеме ғой, біздің мекеме сондай. Таңғы 4-ке дейін күндеріміз болса, сағат 5-ке дейін. Су жарылғанда, неткенде, мысалы, отопление неткенде, енді халыққа беру керек та, біз енді күн суық күндері сондай істедік. Оны істеп кетпесек, тағы болмайды да, ана микроүйде мысалы 4-5 үйде сусыз қалады, жылусыз қалады та сондай. Сондай күндер болды, иә. Иә, әр адам өзіне себесін еңбектен табады, нәпақасын маңдай тер адал еңбектен тауып жүрген кейіпкеріміз есіп көп келді. Ауыр еңбектің ыстығы мен суығына қатар төзетін еңбек адамы қашанда мақтанышымызға айнала бермек.